Жоңғар хандығын жер бетінен жойып жіберген қытайлар қазақ жеріне де енгені белгілі. Абылайдың шұғыл бұйрығымен алдынан сес қылып, елдің жердің иесі бар екенін көрсетуге бас қолбасшы Қабанбай аттанады. Тарбағатай тауының Ақсуат жағында мекен әлде, өкпеті тұсында мекен Қабанбайдың алдыға жіберген шолғыншы жасағы тізгін ұшымен қабекелеп арттағы әскерге жетіпті. Қолдың алдындағы қабекең, «Е, не болды? Әншейінде Қабанбаймын, жау келгенде қабекелеп қаласыңдар, тыныштық па?» деп жөн сұрайды ғой. Сөйтсе шолғыншы жасақтың басшысы, «Батыреке, біздің қол 10,000 сарбас, қытайлар 100,000 әскер, не істейміз?» деп жыларман болыпты. Жаудан беті қайтып көрмеген дарабоз астындағы қобасы атының басын тартып тұрып, «Сол не істейтінімізді мен де ойланып тұрмын. Ол 100,000-ның бәрін қайда көмеміз?» депті.